Армысыз қадірмен көрермен, эфирде сана бағдарламасы. Бүгінгі талқылайтын тақырыбымыз тіл инстинкт. Талқылауымызды бастамас бұрын қонақтарымызбен таныстыра кетсек. Шерубай Құрманбайұлы, филология ғылымдарының докторы, профессор. Жанель Бақытова, Бөкетов атындағы Қарағанды университетінің студенті. Нұрлыхан Айтова, Мақсұт Нәрікбаев университеті профессоры, филология ғылымдарының кандидаты, доцент. Айша Жұмағұлова, филолог, PhD. Қош келдіңіздер. Енді көрермен үшін түсінікті болу үшін тіл инстинкт деген ұғымға қысқаша тоқталып өтсек. Біз күнделікті өмірде қолданатын тілімізді ғалымдар түрлі идеялармен, концепциялармен түсіндіреді. Тіл ол құрал, тіл ол табиғи берілген қабілет, немесе инстинкт дейді кей ғалымдар. Бірден айта кетейін, біздің бүгінгі тақырыбымыздың арқауы болғаны бұл Стивен Пинкердің тіл инстинкт деген кітабы. Бірақ әрине бізде кітаппен шектелмей, үлкенірек ауқымдағы тілдің шынымен де инстинкт па, әлде оның басқаша анықтамасы бар ма деген сұраққа жауап іздейміз. Сіздердің ойларыңызша, тіл шынымен де инстинкт па, әлде оның басқаша анықтамасы бар ма? Инстинкт дегеннің өзі адамның шартсыз туа бітті түйсіктері ғой. Кез келген нәрсеге реакциясы шартсыз жүріледі. Тіл инстинкт деп, енді Пинкердің бұлай айтуының негізгі себебі бұл Чомскийден бастау алады. Чомский адамның балада кез келген тілдерді меңгеруге байланысты туа бітті универсал құрылымдар бар болады деп. Осы универсал құрылымдар егер адамда, мысал үшін кез келген бала бір тілді, мысалы, игеруге қабілетті әуелден, мысал үшін үлдеу, бұлдырлау кезінде, мысал үшін оның бір қажеттілігі ішкі бар болатын болса, ол неге оны инстинкт ретінде қарамасқа деген оймен Пинкер оны инстинкт ретінде қарайды. Бұл әрине осы уақытқа дейін үлкен даулы мәселе. Оның жалпы Чомскийдің концепциялары, ол жаңағы көптеген философиялық, мына картезиан философиясы бар, универсалды грамматика бар, психологияның көптеген тұжырымдары оның бір жағында формальды грамматикаға қарсылық ретінде туындап, осыған басқаша қарау арқылы келді. Шын мәнінде кім қалай қолдайтынын білмеймін, бірақ біздің қазақтың түпкі пайымында да тілдің туа бітетініне байланысты жырларда кездесіп отырады туа бітті деген мәселеге қатысты. Табиғи құбылыс. Табиғи құбылыс ретінде. Яғни осы жағынан келісуге де болады. Жақсы. Жақсы. Иә, жаңа Нұрлыхан ханым айтып өтті. Бұл енді қай жерден бастау алған түсінікті. Шомский бізше осы уақыт кішкене Хомский деп оқып келдік. Сол Хомскийдің еңбектерінен басталды. Оны шәкірті Пинкер ары қарай дамытып, тілді инстинкт ретінде тану керектігінің өзінің дәлелдерін келтірді. Енді бұл жерде біздің классикалық, европалық, біздің кешегі советтік тілбіне қарайтын болсақ, біз енді тілге басқаша тұрғыдан анықтама беріп, басқаша қырынан танып, тілді таңбалар жүйесі ретінде танып, оның мағынамен байланыстырып, қарастырып келдік. Адам тілді ата-анасынан үйренеді, ортадан үйренеді деген ұстаным басым болды. Ал енді Чомский мен оның ізін жалғастырушы Пинкердің ұстанымы басқаша. Бұл тұрғыдан келгенде жаңа біздің әріптесіміз айтып отырғандай, біздің батырлық жырлар, лирика эпостық жырларды алғанда бал туа салып, жаңа бала сөйлеп кетеді. Иә. Ол енді көп жағдайда бұл психолингвистикалық тұрғыдан алып қараған кезде немесе біздің ұлттың танымында да ананың кейбір соңғы тіпті европалық америкалық ғалымдардың зерттеулеріне сәйкес жаңа ағылшын тілді, неміс тілді және француз тілді үш баланы туа сағанда әкеліп перзентханаға қатар жатқызып ағылшын тілінде сөйлеп бүгін күн қандай тамаша, қалдарың қалай дегенде ағылшынның баласы қимылдап жыбырлап реакция білдіреді. Сол тура сол сөзді французша айтқанда француз тілді бала сөйлеп қыбырлап жан жағынан тілді таниды. Үшіншісін неміс тілінде сөйлегенде ана ағылшын тілді бала мен француз тілді бала ешқандай реакция танытпай қимылсыз қалады да немістің баласы жыбырлап аяқ қолын ербеңдетіп қимылдай бастайды. Осының өзінде жаңа инстинкт дегенде адамның бұл табиғатында бар нәрсе екенін көрсететін тағы бір ғалымдардың зерттеулері нәтижесі деуге болады. Сондықтан енді бізде бұл сала ғылым, бұл тіл білімін дәл осы
тургудан карастыруу аса терең тереңдей коймаган. Сонтан эле бир жакта бага берүү ал эртерек чыгар. Бирок бизге оган каршы коятындай теория немесе оган башкача далил келтиретиндей азырге устаным болмой атыр. Сонтан биз бул маселени, бул такырыпты ар карай психолингвисттер, ал эми башка элдердин каалымдар, когнитологдор, лингвисттер, психолингвисттер, логика саласынын мамандары, психологдор жан жакты караштыруу нәтижесинде элде нактылана түшөт деп ойлойбуз. Жакшы. Рахмат пикириңизге. Апасарыңыз. Рахмат. Ушунда жана Шүрбай агай айтты, Нурхан апайыбыз айтып отур. Тил инстинкт деген туа бітті дегенде өзі автор мынандай мысал келтіреді. Ол мысалы, біз оған не үшін таң қалуымыз керек? Біз және жалпы бұл талқылайтын тақырып па дегенде бір ой тастайды. Өйткені адам мысалға екі қолмен дүниеге келеді, ол алты қолмен немесе сегіз аяқпен деген сияқты. Біз оған таң қалмаймыз дейді. Сол сияқты баланың да сөйлеуі, адамның сөйлеуі ол сол адамға тән өзі қабілет, жалпы биологиялық түзілім дейді, кірпіш. Туа бітті қасиет деп инстинкт деп осылай келеді. Енді бұл жерде жаңағы ағайдың мысалы сияқты осы 100 кітап аясында аударылған тағы бір кітап бар ғой ағай, мынау тіл тарихы кіріспе деген. Сол кітап басында басталады, мысалы Библияның алғашқы генезис деген бөлімі, адам ата туа салып бірден сөйлеп кетті дейді. Неге? Өйткені мына жаратушы ие оған мен мына топырақтан барлық жан жануарларды, сан алуан құстарды жараттым. Енді осылардың барлығын жаңағы алып келіп адам атаның алдына келеді де, осыларға атау бер, адам қалай атаса солай болады деген жаңағыдай бір мысал келтіріледі. Демек адам туа бітті, солай сөйлеп кетеді деп басталады осы тарихтың өзі. Соған сайғанда жаңа ағай айтқандай, енді бізде бір жақты оны я инстинкт немесе инстинкт емес деп қарсы қояр, бізде дәлел жоқ шындығында. Бірақ бұл кітапта автор көптеген түрлі концепцияларды алып келіп, соны синтездеп, өзі бір ой қорытқандай еңбек шығарады. Жақсы. Жанар ханым. Жалпы тілдің инстинкт екеніне тоқталмас бұрын, тіл дегеніміз не деген сұрақ туындауы мүмкін. Осыған дейін енді тілді біз бір жақты емес, жан жақты қарастырып оқып келдік. Мәселен, тіл деген негізінде кәдімгідей қарым қатынас құралы ғой, коммуникацияның басты құралы деп қараймыз. Сонымен қатар жалпы тілді бізде биологиялық құбылысқа теңейтін ғалымдар бар, оны психологиялық құбылыс дейтіндер де бар. Және де қоғамдық құбылыс деген жалпы осыған дейін қазақта әлеуметтік құбылыс қазақта жалпы айтылып келді. Енді жалпы биологиялық құбылысқа бізде алдымен жаңағы Франц Боб, Август Шлейхер сынды ғалымдар пікір білдірген болатын. Яғни тілді ол Құдай жаратқан дейді, және де ол өседі, өледі, дамиды деген сияқты пікірлер қалдырады. Сонымен қатар тілдің психологиялық құбылыс екеніне анықтама берген бізде жаңағы Потебня секілді неміс ғалымдары, психологтары айтады, Штейнталь секілді, яғни олардың пікірінше тілді Құдай жаратпайды, оны адамның рухы туғызады дейді. Мен жалпы осы кітапты оқығанға дейін бала қалай сөйлеп үйренеді деген сұрақты маған мысалға бірінші курсын алдында қоятын болса, мен ата-анасы үйретеді деп айтатын едім. Алайда Пинкер, жаңағы Ноам Чомскийдің рухани шәкірті деп те айтамыз ғой, Пинкер оны тілді инстинкт ретінде қарастырады, және де бұл меніңше қазақтың танымына жақын секілді. Менімше инстинкт деген ол біз табиғи бойымызда болатын нәрсе, мысалы су ішуге деген нәрсе, түйсік, яғни біздің бір басқара алмайтын мүмкін кейбір жағдайда талпынысымыз деп айтуға болады ғой. Шартсыз. Шартсыз деп айтуға да болады. Мысалы енді Пинкер былай айтады ғой, тіл дегеніміз ол эволюциялық даму, яғни адаптация биологиялық біздің коммуникация жасауға дейді. Және егер ол кісінің аргументін дамытсақ, ол кісінің онда біз айтқандай таңба емес, ол осыдан адамдар қашаннан бастап жаңағыдай терімшілікпен айналысты, бір бірімен қарым қатынасқа түсе бастады, сол кезден бастап адаптация жасалды деп айтады. Сіздердің ойларыңызша шынымен де солай деп айта аламыз ба? Мысалға тіл тек бір белгілі уақытта емес, адамдар пайда болған уақыттан бастап бар деген идея. Егер ол ғалымдар оның үстінде Чомский мен Пинкер дәлелдеп отырғандай инстинкт биологиялық құбылыс болса, адам пайда болғаннан бастап ол оған адамда тілдің болуы, ол енді қай дәрежеде болды, дамыды ол басқа мәселе. Оның болуы заңды болып табылады. Немесе біздің түсініктегі тіл болмауы мүмкін, иә? Біздің грамматикасы қалыптаспаған. Тілде адамның сол кездегі санасы, ортасы, даму деңгейімен байланысты дамыған деп түсіндіруге болады. Екінші жағынан алып қарасаңыз, тілдің дамуы сонау ерте ғасырлардағы жаңағы Африкадағы, оңтүстік Африкадағы шағын халықтардың, хойсан тілдер, жаңа сан халқының тілдеріндегі
құрылым мен сана қазіргі дамыған тілдерден айырмашылығы жоқ дегенде қорытынды жасайды. Бірақ енді құрылымдық тұрғыдан жетілген ол өте сондай қызық құбылыс. Бұдан басқа мен айтқым келеді. Мысалы үшін біз шын мәнінде егер діни тұрғыдан келетін болсақ, тілді әуелде Құдай жаратты деп жаңа міне Айша ханым айтқандай, иә, ол бізге әуелде туа бітті бар деген осы нәрсемен талқыланбас еді. Ал енді біз осы заманға дейін материалистік идеялар менен келгеннен кейін біз оны қоғамды құбылыс ретінде қарап және соны бекітіп қоғанбыз белгілі бір деңгейде біздің жағы адамзат оны осылай қарайды. Енді мысалы біз одан мысалы неандерталдар мысалы Homo sapiens-ке дейінгі адамдар сөйлемейді дегенге бізде дәлел жоқ шындығында. Мүмкін сөйлеген шығар. Олардың табылған мысалы сүйектер мысалы үшін оның сөйлемеді ме, сөйледі ме дегенді білдіру үшін оның бұлшық еттері де бар болу керек. Мысалы, ол қандай деңгейде дамыды, артикуляциялық базалары қандай болды, құрылым қандай деген мәселені айғақтау үшін. А бірақ оған біз табылған сүйектерді, мысалы үшін неандерталдардың жақ сүйектері, мысалы басы үлкен біздерге мысалы ұқсайтыны оның сөйлеу мүмкіндігі болған болуы мүмкін деген дәлелдер болжам бар. Ал ойтетін болса, одан бұрынғылар да сөйлеген болуы мүмкін. Жалпы тіл қай заманда да мысалы үшін халық қанша екеніне қарамастан мысалы демография бойынша қазір артып келе жатыр, 7 миллиардтай халық бар, иә. А бірақ тіл керісінше азайып бара жатыр. Тілдің саны жалпы мысалы 7 мыңдай тіл бар десек, ол одан бұрын 8 мың болған болуы мүмкін, одан бұрын болған болуы мүмкін. Бірақ сол тілдер сол халық бар болған кезден бастап бар ғой. Мысалы үшін ол кейін мысалы мына бір адам жасап алған тіл деген бір жасанды бірінен сараң тіл болмаса, қалған табиғи тілдердің, тірі тілдердің немесе тілдер пайда болады, жаңағы өледі, басқа тілге айналады деген. Мысалы қазақ тілінде айтады, бұрын көне жақ қыпшақ, көне емес, орта ғасырда қыпшақ тілінің эволюцияның даму жолыменен ол өзгеріске түсуі мүмкін, а бірақ әуелдегі тілдің болуын біз жоққа шығара алмаймыз. Соған қараған кезде адам шынымен де оны табиғи жолменен жағы өзіне мұра ететін болу керек деп ойлаймын мен. Платогенез ол жалпы қиын тақырып қой, енді тіл қашан пайда болды? Иә, оған енді 1866 жылдары мына Франциядағы лингвистикалық қоғам тіпті тыйым салған екен, өйткені тілді зерттеу ол енді ол жерде тек қана гипотеза айтылады да, оны бізге белгілі бір тексеруден, тәжірибеден өтуге мүмкіндік жоқ деп. Бірақ жаңағы атап өткен тіл тарихы кірспектамында айтады, кемі жылдың тілдердің пайда болуы 40 мың жылды құрайды, жоғары шегі бұл 2 миллионға дейін барады деп, иә. Мындай айтқым келіп отыр, тағы бір оқығаным, мына адамда ген бар екен FOXP2 деген. Сол FOXP2 ол тек қана адамдарда ғана емес, жалпы басқа да жан жануарларда, мысалы тышқанда, қолтырауында да кездеседі, бірақ оларда жануарлық түрі де бізде адами түрі деп. Сол геннің тікелей адамның сөйлеуіне жауап бермесе де тілмен байланыстылығы айтылады. Өйткені сол ген мутацияға ұшыраған адамдардан тілінің мүкістігі бар, ойының жеткізуде қиналады, немесе тағы да тағы сондай проблемалар туындайды екен. Сол генді зерттеушілер алады да жаңа тышқанға салады. Тышқанда өзінде FOXP2 бар және тағы адамға, иә, екеуін қосылған кезде енді адамша сөйлеп кетпегенмен аузы жабылмады дейді. Былайша айтқанда әртүрлі жаңағы дыбыстарды беріп, иә, енді көп адам етіп сөйлеп кетеді, бірақ дыбыс шығарады деген. Одан кейін артикуляциялық спектрі жаңағыдай кеңейген екен. Сонда осы тәжірибе арқылы да ғалымдар демек бұл қалай болғанда да сол тілмен байланысты ген дейді және осы генді сол неандерталдықтардан да тапқан екен. Демек біздің қолымызда нақты бір жазба құжат болмаса да сондай болжамдар жасауға негіз бар. ДНК арқылы, иә? ДНК арқылы, иә. Енді соңғы бір 40-50 жылда қаттамыды ғой, генетика саласы, нейро биология. Біз көбірек жаңа адамды интересіне бастадық, иә. Мысалға жиі айтады қазір батыс елдерінде адамдарды сөйлетіп бастарына жаңағыдай не қосып аппарат қосып өлшеп отырады, миының қай бөліктері қосылды іске, қандай сөз айтқан кезде қандай эмоция болды, қандай сөздерді қолданды деген кезде. Шынымен де мидың кейбір бөліктері де сөйлеген кезде активті қозғалады және кейбір тілдерде өзгешеленіп отырады, иә. Мысалға Шербай мырза келтіргендей африка тілдеріндегі көбірек жаңағыдай басқа бөлік қозғалуы да мүмкін, да. Себебі ол жаңағыдай кеңістік туралы немесе түс туралы өзгеше түсініктер де болуы мүмкін. Сіздердің ойларыңызша лингвистикадан бөлек осы нейроғылымдардағы, когнитивті ғылымдардағы даму қаншалықты әсер етті
осы идеялардың пайда болуына? Әрине, ол тікелей әсер етіп отыр. Өйткені, енді біздің лингвистиканың тарихын алып қарасақ, даму тарихын, структуралистердің немесе осы қазіргі тіл біліміндегі түрлі ағымдардың бәрін алып қарасақ, тілге, тілді, нейрондарды тұрғысынан, мидың қызметі тұрғысынан қарастыру, бұл әрине психолингвистиканың, психологияның және осы адам ми жүйесін зерттейтін ғылымның дамуымен тікелей байланысты. Оның ішінде медицинаның, нейромедицинаның саласымен де. Ғылымның белгілі бір ғалымның дамуына, ғылымның саласының дамуына басқа ғылымдардың іргелес жатқан, тіпті біз қоғамдық ғылымдар деп қарап келсек, біз енді тілді қоғамдық құбылыс деп қарап келсек, біз соңғы кезде тілге, тілдің осы институт, осы біз талқылап отырған еңбектің өзіне биология ғылымының жетістіктерін, медицина ғылымының жетістіктерін, психология ғылымының жетістіктерін пайдаланып отырып, нейрондардың деңгейінде талдау жасап отыр. Жаңа айтып отырғандай, мидың тағы бұзылыстар деп жүр ғой, мына мида әртүрлі, мәселен, адам миынан зақымданған кезде, жаңа афазия құбылысын. Афазия құбылысына ұшыраған адамдарды осы Пинкер алып лабораторияға апарып зерттейді. Сонда оның себептерін ашуда зақымданғанда жаңа сол жақ, басам, мидың сол жақ жартышарында нейрондарға зақым келген. Яғни сол жерде біздің миымыздың қай бөлігі тілге сөйлеуге жауап беретіндігін медицина, осы психолингвистика ғылымдары аша бастады. Содан кейін барып біз сөйлеудің, мына тілдің, сөйлеу мен ойлаудың жалпы тілдің байланысын өзара, тілдің құбылысын жаңаша қырынан қарастыруға ғылымда жаңа мүмкіндік пайда болды. Сондықтан енді кез келген ғылымның саласы ондағы жетістік ол келесі бір ғылымның саласында ондағы секіріске, оның дамуына себеп болатыны түсінікті. Бұл жерден жаңа айтып отырғандай тағы бір нәрсе, біз енді неандерталдар мен жаңа Homo sapiens-тің арасындағы тілдің пайда болу тарихына әңгіме болып жатыр ғой. Иә. Бұл жерде бір ақ нәрсеге біздің ғылым неге нақты фактілерге негізделген, оны ДНК деңгейінде қарастырып жатырмыз. Бірақ адамның бұлшық сүйектері сақталғанмен бұлшық еттер, тіл сақталмаған. Аппарат. Қандай деңгейде болған. Сондықтан біздің зерттеушілердің бәрін тіреліп тұрған нәрсесі, қазір осы жерде бір тоқтамға келу үшін, Homo sapiens-тан бұрында адам тілі болған, адамдар сөйлеген дегенге нақты дәлелдер келтіретін деректерді осы тұрғыдан ғана келтіре алмай отыр. Қалған болжам, бірақ оны жоққа шығару мүмкін емес болып тұр ғой. Пинкердің өзі де келтіреді ғой, маймылдар мен, иә? Маймылдар адам секілді жаңағындай сайн лангвич дейді, иә? Иә, ым тілі сияқты. Ым тілі, ым тілі. Мысалға Пинкер келтіреді, иә, шимпанзелер ым тілін үйренсе де, америкалық ым тілін, олар адамдар секілді кешенді жаңағындай грамматика құруға, кешенді тілдік практиканы жасауға күш жетпейді деп жатады, иә? Оны және түсіндіреді жаңағындай гендік деңгейдегі айырмашылық бар деп. Осы жерде мысал үшін, жалпы Чомскийдің осы генеративті төңкерісінен кейін пайда болды осы нейролингвистикада, когнитологияда, генетикаға жақсы тереңірек бару, себебі ол үлкен бір жаңалық болып табылды ғой. Енді осыдан мысал үшін кейінірек генетикамен, кванттық физикамен байланысты зерттеулер жасап, мысалы Горяевтің зерттеулері бар. Ол мысалы тілдегі амоним, жалпы біз тілде сөзді амонимия не синонимия құрамында өте қорды жақсы сақтайды екен. Өте. Не амонимияға тартылып тұрады, не синонимге тартылып тұрады. Осы нәрсе мына кванттық физикада жағы генетикамен байланысты қарастырғанда ол хромосома, мысалы ДНК-ның белоктары түзуге қатысатынын дәлелдейді ол. Иә. Тіл. Сонда қарасақ, біз мысалы сөйлеудегі мына элементтер, оны біз қалай болса солай ауыстырып тастай алмаймыз. Шындығында өзгеріске ұшырап отырады, бірақ өзгермейтін бөлігі әу бастағы тілдің, кез келген тілдің өзгермейтін бөлігі ол ескі. Үнемі мысалы үшін көкпа, мысалы бүкіл түркі тілдерінде ол жүр. Өзгеретін бөлігі мысалы терминология мен жаңалықтар мен технологиямен байланысты келетін бөлігі де, а өзгермейтін базовый бөлігі болады. Негізгі сөздік қор болады, төл сөздер. Сол сөздер осы ДНК-ны белоктары түзуге қатысатындығын дәлелдейді. Ол яғни біздің
жаңағы айтып отырған Пинкерге немесе Чомскіге қайтып келсек, бізде туа бітті механизм, инстинкт деген мәселелердің жағы былай далбаса сөз емес екендігін көрсетеді. Осы тұрғыдан Чомскіге келсек, жаңа айтқандай, бүкіл тілдерде ұқсастық бар деп айтады, иә. Универсал грамматикасын айтсақ, енді жаңа жиі айтамыз, Чомскідің идеясы шынымен де Пинкердің былай фундаменті болды, иә. Соған сүйене отырып, оқысарға дамыты идеясын дейді. А Чомскідің революциялық идеясы неде болды? Чомски онды шын мәнінде ең бірінші оның айтқаны ол жағы сол кездегі мына структуралық формалдық лингвистикаға күмәнмен қарап содан кейін мына тіл неге қалай пайда болды, неге адам мысалы бірден тіл үйренеді, мысалы бала қандай бір тілді ешбір күшсіз оны жағы зорлықпен я мысалы грамматиканы анасы үйретіп отырмай ақ ол үйренуге қабілетті, осы қабілет қайда болды дегенді қарап ол сол универсалды грамматика дегенді жасады ғой. Оның негізгі жаңалығы сол универсалды грамматикасы, генеративті грамматика, ол жаңағы ең бірінші концепциясы ішіндегі кез келген адам баласында жағы туа бітті механизм, тілдік механизмдер құрылымдары болады деген. Және қателеспесем, ол кісінің айтқан негізгі гипотезаның бірі бала мысалға кез келген адам тілін, кез келген адам тілі жаңағы африкалық біздің түркілік болсын, кез келген тілді оқи алады деген идеясы бар. Себебі ол мысалы біз нақты бір ұлттық тіл туралы айтып тұрған жоқ жерде, ол универсал бүкіл жағы тілді үйренуге бір қабілетті. Бұл жерде Пинкердің айтып отырған ол тілдің адам баласының қай жерде қай өңірде туғанына байланысты емес, табиғатында бар нәрсе. Сондықтан тек тілдік ортада тұрса, мәселен Жапонның баласы Жапонияда туып жапонша сөйлейді, ағылшынның баласы американдық ағылшын тілінде сөйлейді, ол жердегі ол тілді баланың меңгеруіне тек қана тілдік ортаның сол қалыптасқан контекст қана әсер етіп тұр дейді, қалғанында ол табиғатында бар нәрсе екенін дәлелдейді. Келісемін. Ноам Чомскидің тілінше айтатын болсақ, универсалды грамматика ол адамның миына енгізілген белгілі бір фактор ретінде қарастырады. Осы Стивен Пинкер де өзінің еңбегінде Чомскидің идеяларын дамытушы ретінде өзін көрсетеді ғой. Жалпы Стивен Пинкер айтады, осы тілдің инстинкт екенін алғашқы рет айтқан ол 1871 жылы Чарльз Дарвин дейді. Яғни дарвинизм ілімінен басталады жалпы бұл нәрсе. Және де осы Чомскидің жаңағы универсалды грамматика ол кәдімгідей адамның миына енгізілген белгілі бір фактор ретінде айта келе, біз тілдің шынымен де инстинкт екеніне тағы да бір тұжырым деп қарастырсақ болады. Негізі біз осы бірінші семестрде оқығанда жаңағы тіл біліміне кіріспе пәнін оқыған болатынбыз. Біздің негізгі еңбегіміз Кәкенахановтың тіл білімі негіздері болды. Және де енді бүйтіп салыстырмалы тұрғыда қарайтын болсақ, Аханов өзінің еңбегінде жаңағы психологиялық теорияларды, биологиялық теорияларды мүлде теріске шығара отырып, тілді тек қана жаңағы қоғамдық құбылыс ретінде қарастырады. Енді бұның себебі неде дейтін болсақ, жалпы ол жаңағы саяси идеологияның әсері, жаңағы шектеулердің әсерінен біз тілді тек қоғамдық құбылыс ретінде қарастырып келдік. Бірақ қазіргі таңда енді батыс лингвистерінің пікірлері негізінде қазақтың жаңағы тіліне, жалпы адамның тіліне жақын секілді, себебі тілді биологиялық, яғни қазақ дәстүрлі философиясындағы, иә, ой танымында, танымдық жаңағы қазақтың танымына жалпы осы тілдің инстинкт екені жақын деп деген тұжырымға жалпы келуге болады. Мен кешіңіздер, сөзіңізді бөлгеніңізге, меніңше біз жаңағы қазақ дүниетанымы мен жаңағы лингвистика арасындағы неге ораламыз, мен тек қорыту үшін ана айта кеткім келіп тұр, көрермендерге түсінікті болу үшін, біздегі жаңағы символдық структуралық лингвистикалық көзқарастың қайнар көзі қайдан келіп отыр, қайдан қалыптасқан жаңағы философиялық және теориялық негізі? Жалпы таңба ретінде қарастыру негізі Сасюрден бастады, тілдік таңба ретінде. Ол кісінің бір ғана бір емес, жалпы ол көп қатесінің бірі, ол тілді жаңа имманентті құбылыс деп тілді өзінің ішінде бөлек басқа, мысалы жаңа мына нәрселер неге туып отыр, ол тілді адамның жаңағы биологиямен жаңағы психологиямен, философияменен барлығымен бірге қараған кездегі туындап отыр инстинкт деген мәселе. А Сасюр тілді жақсы анықтайды, тілді таңба ретінде анықтайды, бірақ тілді тек қана өз үшін ғана, таза лингвистика үшін ғана қарастыруымыз керек, оған сыртқы нәрселерді араластыруға болмайды деп оны қиып тастады. Және осының ізіменен көптеген ғылым дамып кетті. Бірақ мысалы үшін жаңа Чомскийдің айтатын
жаңа осындай пікірге келуінің бастауы ол функционалды грамматикадан да басталады. А функционалистер ол Прага лингвистикалық мектебі негізгі функционалистер. А олар тілдің ол қоғамды құбылыс ретіндегі де ол басқа нәрсемен де қарауға болатынына олар жағы жалпы тілмен сөйлеуді бөліп ол сөйлеуге олар назар аударды шындығында. А кім Сассюр ол сөйлеуді зерттемеу. Тек белгілері көбіне семиотика жағынан. Иә, таза тілді семиотикалық тұрғыдан зерттеуді ғана ұстанды принцип ретінде, а сөйлеу жайын қалдырған болатын. А функционалистер ол сөйлеуге барып та, а осы сөйлеуден келіп функционалды грамматикадан кейін барып жағы мына Чомскийлердің, Пинкердің айтатыны осы негізінен сөйлеуге қатысты дүниелер. Сассюр ол таңба мен шарттылыққа басымдық берсе, негізгі ойы. Иә, осы шарттылықтан біздің лингвистикадағы, оның ішінде советтік лингвистикадағы шектеулердің болып қалуы, мәселен осы батыс тіл біліміндегі, оның ішінде әсіресе Америкадағы осы Пинкерлердің барған жолына бармай, біз тек қана осы құрылымдық тұрғыдан немесе жаңа таңба мен семиотикалық таңба ретінде қарастыруымыздың себебі бұл белгілер советтік идеологиямен де тығыз байланысты болды ғой енді. Қоғаммен байланысты. Екінші жағынан жаңа Африка тілдерін зерттегенде Пинкер оңтүстікті мекендеген шағын оларда тілдер неге көп деген сұрақ қойып, соның себебін іздей бастағанда қызық болды. Кішкентай өте оңтүстік Африкадағы жаңа сан, хойсон тобына жататын тілдерді қарастырғанда олардың 10 адам, 20 адамнан тұратын тілдік топтар бар дейді. Солардың бір-бірінен айырмашылығы бар. Бір-бірінен соншама көп тілдер туындап кеткен іргелес. Бір-біріне ұқсастық жақтары да бар, бірақ айырмашылықтары да бар. Өйткені олардың арасындағы коммуникация жоқ, оқшау өмір сүреді, шөлде өмір сүреді. Сондықтан тіл осы шектеулерге байланысты алып қарасаң, барлығында да тілге деген қажеттілік, жаңа табиғи инстинкт тұрғыдан қажеттілік бар. Барлығы да сөйлейді, барлығы да тіл жасап жатыр, тіл туындап. Өзін икемдеп отыр. Иә, икемдеп отыр. Ол табиғатқа икемделіп жатыр дейді. Бірақ енді тілдерінде жаңа олардың өзара байланысы жоқ болғандықтан оқшау тілдер, кішкентай шағын тілдердің пайда болуына сол себеп болып отыр дейді. Осы тұрғыдан да қарасақ, біздің жаңа теорияның енді негізінің мықтырақ екеніне көз жеткіземіз. Негізі Сассюрді Құдайберген Жұбанов өте заманында мықты сынаған грамматикасында. Мен ойлаймын, мысалы үшін Құдайберген Жұбанов сол филолог кәсіби деңгейін әрі қарай жағы тірі болып дамытатын болса, ол мысалы Чомскийге жақын әңгімені айтар еді деп. Себебі онда мысалы үшін семантикаға, фонологияны, мысалы үшін Сассюр фонетиканы бұл сыртқы мәселе деп тілден алып тастауды қарамауды ұсынады. Себебі оған физика араласады, ол акустикамен байланысты нәрселер, сондықтан ол таза тіл емес деп айтады. Осыны Құдайберген Жұбанов сынап, мысалы үшін негізгі грамматиканың салаларын бөлген кезде дәл Чомский сияқты салалаған, салалық топтастырған. Жүйелеу ұқсайды. Пинкердің істеген ол басқа ғалымдар жинап алып, мен түсінгенім жаңағыдай нейроғылымдар, нейролингвистерді сорқыл дәлелдеп отыр. Яғни иә, мысалы үшін Пинкерге сондай ой идея тастаған Чомский ғой, қалай болған кезде де ол оны жоққа шығармайды, өзі де айтады. Себебі қалай, мысалы үшін біз міне мына жерде кеңесе отырып па, осы жердегі адамға әртүрлі ой келіп, ол сол жағынан әртүрлі зерттеуі мүмкін, мысалы басқаша қарауы мүмкін, ол бір үлкен жаңалыққа келуі мүмкін, мысалы мына жас адамдар. Иә, яғни кез келген нәрсеге, бір нәрсеге келу үшін де бір алдыңғы жағы сабақтасатын идеяға адам сүйенеді ғой. Жаңа біз неміз бастап кеттік, қазақ дүниетанымындағы иә мына тіл инстинкт деген ұғымның болғандығы айтылып қалды. Иә, мысалға Айшханым, сіз қалай ойлайсыз, бұл шындыққа келетін сөз бе, әлде біз өзіміз жаңа қосып жатырмыз бұл фактіні? Халық ауыз әдебиетіндегі біздің мұраларымыздың өзінде де тілге көп дүние қатысты айтылады ғой, тілге қатысты көп дүние, тілдің туа бітетіндігі. Иә, тіл бітті дейді мысалы, сөйледі дегенді. Иә, туа бітті деген, тіл бітті деп Нұрханым сіз айттыңыз ғой. Мысалға біз айтамыз балаға, мысалы сөйледі деген кезде тіл бітті деп айтады. Жаңағы тілдің бітуі, ол жаңағы сөйлей бастауы, сөйлеу дарығандығы. Яғни адамның, мысалға Ахмет Байтұрсынұлы айтпай ма, тіл деген бұл адамның адамдық белгісінің зоры деп. Яғни адамға берілетін жалпы қасиет екен, ол біздің дүниетанымда бұрыннан бар. Оны біздің тек қана
жыраулык немесе ауыз әдебиетінде ғана емес, одан бергі жазба әдебиетті дамытқан барлық ақын жазушыларымыз еңбектерінде тілге қатысты болады. Мысалы үшін жаңа ағай Шербай ағай жақсы айтты ғой. Мысалы үшін біздің батырлар жырындағы кейіпкерлердің мысалы туа сала сөйлеуі деген. Мен мысалы жаңа осы жерге келе жатқан кезде мен бір жыр тыңдап келдім. Жай қосып қойған радиодан. Сол жырда бидейді тіл бітпеген кісі жоқ дейді. Яғни біту деген етістік бізде өте қызық етістік. Ол мысалы үшін бастау, біз мысалы біту аяқталу дегенді көбірек пайдаланамыз осы заманда. Ашындығында ол басталу дегенді де білдіреді де, сондай бір жағы синкретті түсінік те. А сонда мысалы үшін осы екі нәрсеге мана мен айтып отқаным амонимия синонимияның жағы белоктар, ДНК-ның талшықтарын түзуге қатысады деген нәрсеге, мысалы біздің жаңағы бұл жақсы бір үлгі сияқты. Осындай сөз бізде өте көп. Кез келген жағы бір ғана бірлікте тұрып, ол бәленбай мағына білдіру деген мәселелер. А біту деген етістік. Және бұл етістік арқылы беріп тұр ғой, қозғалыс бір ненің белгісі. Мысалы үшін қазіргі неше түрлі аффирмацияларды жасайды ғой, мысалы былай істесең былай болады, қазір мына деп. А солар мысалы біздің тілде тіпті Абайдың өзінде бар мысалы, бидейді дәулет иман бітпесе дейді. Адамға мысалы иман біту дегенді былай басқаша қарасаң тазалық қой енді. Тазалық содан кейін барып саған жаңағы дәулеттің бітуі деген. Сонда біту деген сөз саған туа бітті, әуелде бар болу деген. Сол кезде сен мысалы дамуың өзгеше болады деген нәрселер бізде бейсана түрде тілімізде қолданыла береді. Біз оны ғылыми тұрғыдан мынау екен деген нәрсені жағы жіктеп көрсетіп қоймағаннан кейін біз оны байқамауымыз мүмкін. Ашындығында ол бізде жаңағы инстинкт немесе осындай қабілет деген нәрсе тілімізде жүр, осындай бүкіл әдебиетімізде жүр. Иә, жа тіл бітті дегеннен туындап жатыр ғой. Бұл енді бойына бір қасиет бітті, бойына бала бітті деген дегеннің барлығы соның басталуы дегенді білдіріп тұр да. Екіншіден тілден қалды. Анау біту болатын болса, тілден қалу деген сөз адамның немесе тілі байланды, тілден қалды дегені оның биологиялық, былайша айтқанда өмірінің тоқтатылуы, өмірінің үзілуі, өмірінің ақырғы сәті дегенді білдіреді. Осы тұрғыдан алып қарасақ та жаңа біту, қалу, тілден қалу дегеннің өзінде қазақ түсінігін осыдан көруге болады. Осы тіркестерден, осы жетістіктердің қолданысынан аяқталуы, өмірдің биологиялық өмірдің аяқталуын, жаңа тілдің де басталуында оның бар екендігін, аяқталу тілден қалу өмір сүру тоқтату екендігін қызық ойлар келдіреді. Дейміз ғой мысалы, жаңа өмірі мысалы қайтыс болған адам тілсіз кетті дейміз мысалы. Тілден қалды дейді. Тілден қалды. Қазір өлім алдында жатқан адамды. Онда расымен де қазақ дүниетанымындағы тіл деген ол ажырамас бір бөлігі болып тұр ғой. Әрине. Табиғи келген және өзімен бірге алып кететін нәрсесі. Ал осы тұрғыдан енді біз қазақ дүниетанымынан тілдің байланысын іздеп көрсек, мысалға Пинкер өзінің аргументтерінде де орф сапир деген гипотеза бар, иә? Яғни тіл адамның ойлауына әсер етеді дейді. Қандай тіл, мысалы, жиі айтады, ағылшын тілі ол аналитикалық тіл, сені көбірек аналитикалық ойлауға итермелейді деген гипотезаға кішкене қарсы шығады ол кісі енді. Мынандай аргумент келтіреді уже, эскимо халқында қардың 40-қа жуық атауы бар, 400-ге жуық атауы бар. Бірақ шындап келген кезде біздің түсінікте қар дейді ағылшын тілде, иә? Екі ақ қана несі бар, ұқсастығы бар дейді. Сол үшін ол бұл гипотезаны кішкене жоққа шығарады. Сіздің ойларыңыз қалай бұған байланысты? Енді ол жоққа шығарады, ол нақты дәйектер келтіреді. Ол мысалы ол кісінің жағы шынайы эскимостардың арасында болмағаны, оны кәдімгі жинамағаны, оны жағы кейбір сөйлемдерін тіпті былай қарасаң ойдан шығарылған ба деп та қаласын. Сондықтан да Сапир Уорфтың жағы гипотезасы шынымен де осы уақытқа дейін былай әдебиеттерде оқытылып келді. Бірақ Пинкер оған жақсы, оның Пинкерден бұрында барған ғалымдар бар. Иә, көп айтылған сын. Оның сыны дұрыс, орынды сын деп ойлаймын. Ал жалпы тілдің көптеген қызметтері бар ғой. Өте көп қызметі бар. Сол бір қызметінде мысалы ол реттеуші қызметі бар тілдің басқарушылық қызметі бар деген сияқты. Осындай қызметтерінде мысалы тіл мына қызметі қазір жұмыс істеп тұр деп ешкім айта алмайды. Тіл бір кезекте оның мысалы бүкіл экспрессивті де коммуникативті де барлығы қоса жанама жұмыс жасап жатады. А осы қызметтерде мысалы үшін тілдің байлығының аз көп болуында емес әңгіме. Ол қандай тәсілмен нені бере алды дегенде. Адамның мысалы жаңа
Чомскийдин немесе Пинкердин айтатын таң калатын нерселеринин өзү, мисалы, шектеулүү таңбалар аркылуу биз чексиз угум бере алатындыгыбыз. Чексиз, мисалы үчүн аны, ягъни ал берүү тасилинде гана, аны ким калай колдонуп, кашан калай бере алат, ал анын аз көп. Мисалы, жазуучулардын тилин зерттеген кезде, мисалы, мынада мынча сөз, мисалы үчүн мен өзүм дәл казыр Ахмет Байтурсуновтун эки чыгармасын талдап отурум. Жагы, корпустук анализ жасап отурум. Осы корпустук анализде таң калатын 4000'dan asatın gana söz forma var. İki kitaptan da. Jalpı sanı bir önde 8000'dan sel asatın söz var. 40 misalda 9000'dan sel asatın söz var. Forma, söz forma. İki önde de 4000, bir önde 4200, bir önde 4800 var. Osunday gana. Yağını, osının işinde 66% bırak ret koldanılgan söz formalar. Bir ağır et, Baytursunup, misal, osu formada onu bir ağır et kullanın. Sonunda 378 ba, osunday sözde, misal, en joğarğısı, en birinci turgan söz, iki şağarmada da dip degen söz. Dip. Dip degende, yağını, kalay karsan, aytuğa katıstı, söylüge katıstı, aktif etistik. Onda, misal, söylü var, aytu var, de var, баянда бар деген сияқты осындай сайра дегенді де қосамыз. Яғни сөйлеу етістен ішінде деп өте үлкен жиілікпен кездеседі. Оның бірінші түрі. Жалпы біздің қазақ тілінің әуезовке сүйенген ғой, жиілік сөздік бар ғой, жасалған 2016 жылы. Негізінен әуезовтің 20 томдығы. Осының ішінде деп менімше бір 4-ші ма орында тұрады. А Байтұрсынов ол бірінші орында. Яғни қарап отырсаңыз, Ахмет Байтұрсынов Osun şama şığarmaların bar joğu 4000 forma menen qurup çıktı deyip aytuğa bolat. Bolat. Yani o beru tesilinin kalay, odan biz Baytursun oyun jetkize almay qaldı deyip ayta almaymız qo. Nemese mınau başqaça stildik jağı qurulumu dürüs emes nemese deyip ayta almaymız. Öte anık adam kez kelgen adam baladan kariyerge deyin jaqsı tüsünetin keremet jağı ıngaylı etip qurulgan söylemder. А осы бар жоғы 4000 форманың ішінде тұр. Өте жақсы мысал деп ойлаймын. Иә, өте дұрыс қызық ойлар айтылып жатыр. Бұл жерде жаңа тілдегі жазушының немесе жеке халықтың тіліндегі сөздік қорындағы тілдің байлығымен емес, оның жаңа комбинация қолданысына байланысты ойды жеткізу мүмкіндігі шексіз екенін оны Пинкер өз дәлелдейді жаңа. Адамды ит қапты десе қалыпты құбылыс. Адамды қапты десе, ол бір сенсация жаңалық болады деп, адамды елең еткізген журналистер қолданады дейді. Осы жердің өзінде біз адам ит қапты деген кезде, оның ар жағында біз оған қандай қолданушы қандай мән беріп тұр, қандай ойды айтып тұр, қандай эмоциямен нені мегзеп тұр, ол астрология айтып тұр ма деген нәрсені айтуымызға болады да. Ал енді сол сияқты жаңа сөздік қор туралы айтып жатыр ғой, енді Шекспирдің тіл байлығы бәрінен жоғары, 16 мың сөз немесе әуезовте 21 мың Әуезовте мысалы сонымен өлшейтін болсақ, енді ойдың тереңдігі жағынан, терең ой айту жағынан абайға жететін ойшылды табу қиын деп жатамыз шындығында. Ал енді абай тілінің сөздігін алып қаратын болсақ, абайдың бір томдық өлең жинағын 45 сөзін алып қарайтын болсақ, 6-7 мыңнан аспайтын сөз бар, бірақ абай қандай терең ойларды айтады, комбинация жасау тұрғысынан ойларды. Сөз сол сияқты, мәселен, Мұқағалида 13 мыңдай сөз болатын болса, мысалы, Мұқағали тілін біз зерттегенде. Бұның бәрі ол сөзді бір нәрсені, әсіресе қимылды, қозғалысты, өмірдің өзі қозғалыстан тұратын болса, барлығының тілін, барлық тұлғалардың тілін зерттеген жиілік сөздіктерді, жеке авторлардың тілін зерттеген сөздіктерді алып қарап, оның жиілігін есептегенде барлығына көмекші етістіктер алға шығады екен. Жаңа деп, де немесе басқа әрқайсында. Сондықтан оны біз Мұқағали тіліне сөздігінен де анализ жасағанда соны көрсеттік. Бұл жерде яғни қолданысқа байланысты. Иә, қолданысқа байланысты. Жақсы қолданыласыз. Комбинация. Етістіктер. Етістіктер сосын көмекші етістіктер өте көп қолданылады екен. Бұл да бір тілдің өзіндік табиғатындағы ерекшелігі. Әдемілігі деп ойлаймын. Әдемілігі, иә. Иә, рас. Мысалы, корпустық зерттеу жасап отырған кезде, мына бізде публицистикалық корпус жасағанбыз тіл қазынада. Сонда мысалы үшін ең алғашқы ондықта шылаулар жүр. Журналистер тілінде кілең мысалы да, де, және деген менен басталады. Ең бірінші тұрған сөз мен. Бірақ енді мен амоним сөз ғой, оның қаншалықты ол
жиктүү исимдиги канчалыкты шылау дегенди айыруу керек болот, бирок биринчи орунда мен тур. А Кудай берген Ахмет Батыр сыныпта мен деген 4-чү кездесетин сөз ретинде тур. А эсимдик ретинде ме? Бирок анын көп так 53% эсимдик. А көмекчи эсимдик калган пайыз. Менинче шын менде бул жердеги бир ойду жеткизүү го, яны коммуникативдик кызметти. Адам окурмандын немесе тыңдармандын оюнда бир бенелерди оятуу үчүн коммуникативдик кызмет аткарып отур. Ал эгер таандык жагына келетин болсок, мисалы коммуникация жасоо эмес, адамдын алемди таанууна келетин болсок, мисалы айшкан бул жердеги тилдин ролу кандай болот? Когнитология. Я, мисалы таандык тургусун карайтын болсок. Жанагы биз сипер орфтан баштадык кой, мисалы сипер орфтун тил ойлоодо калыпташтырат деп, тил ойлоого асир этет деген Пингер сына келип айтады кой, бир гана сөз менен айтат. Калайша сонда ойлоо бизге тилге жана тәуелді болады деп, я мысалға бізде бейнелі ойлау деген де бар деген секілді, тілсіз ойлау, дерексіз ойлау деген түрлі ақпараттар келтіреді. Енді тіл мен ойлаудың проблемасы ол қай ғалым қай түрлі көп айтуға болады ол туралы. Танымдық жағынан ауысатын болсақ, тіл тану тіл ол бізге шындығында да әлемді танудың құралы ретінде біздің дүние танымымызды беретін, біздің мәдени бірегейлігімізді танытатын ол бірден бір соған керемет рөл атқаратын процессін құрастырушы деуге болады. Құрастырушы, иә. Мысалы біз айтамыз, бұл жерде екі жақты да пікір айтуға болады. Мен ойлайтын едім, мысалға тіл ойды қалыптастырады немесе ойда тілді қалыптастырады деп айта аламыз ол. Мысалы Жабайхан Абзелдиндер философтар айтады, адамның ойына бір минутта бірнеше сан түрлі ой келеді, ал тіл ол ойдың барлығын сыртқа шығаруға қабілетсіз деген сияқты, иә. Немесе Драйзеннің бір сөзі бар, ол сөздер ол адамның ойының тек қана бір бұлыңғыр көлеңкесі деген сияқты, нақты біле алмайды. Ал біз қазақта мынадай да бір сөз бар, біреуге ой салу деген, иә. Мысалға біз бір идеяны айтатын болсақ, ол адамға демек ой саламыз, оның ойлануына да түрткі бола аламыз. Сондықтан танымдық тұрғыдан адамның ойлануына, дүние танымына, мына біз әлемнің тілдік бейнесі дейміз ғой, әлемнің тілдік бейнесін қалыптастыруда ол тілдің танымдық қызметі өте жоғары. Мысалы тануға келген кезде маған жиі кездесетін нәрсе түстер есіме келеді. Мысалы біз қаншалықты палитраны дейді ғой, жаңағы түстердің палитрасын бере аламыз дейді. Жапондықтардың түстерден айтылады. Және бір қызығы, енді мен жиі келтіретін мысал, бұл түстердің пайда болу реттілігі де бірдей екен көп тілде. Ол ең алдымен ақ қара пайда болады дейді, сосын қызыл пайда болады дейді. Я сосын жа басқа тілдер көбейе береді деген заңдылықтар бар екен. Бірақ мысалы біздің қазақ тілі секілді біз енді жасылды көк деп айтамыз, иә, контекстке орай. Мен өзім таң қалғаным, кейбір ғалымдар айтады, көне грек тілінде де көк деген шамамен біздің көкке ұқсаған деп айтады. Ұғым тұрғысынан. Жан көк дегенде біздің түсінікте көк емес, жасылға деген келеді дегенді айтады. Мысалы маған өте қызық болып көрінді. Мысалы әлемді көріп отырсыз, иә. Сізде 10 түстің атауы болуы мүмкін, немесе 150 түстің атауы болуы мүмкін. Біз жиі көреміз қазір, иә, мысалы индустриалдық қоғамның келуімен түстердің түрі көбейіп кетті қазір. Жаңағы металлик түс деп жатады. Осы тұрдан келген кезде әлемдегі түстік палитраны түсінуіміз тереңдетуге болады, иә. Енді ол мысалды біз басқа нәрсеге жіберсек, табиғи процесті сипаттауға немесе жиі келтіретін мысал, иә, ағылшын тілінде удың жаңа айтады, түрлері көп дейді, иә. Мысалға жыланның уын олар басқаша айтады, зиянды, токсичный дейді ғой, токсикті басқаша айтады, адам жеп алатын нәрсені мүлдем басқаша айтады, сөзбен береді дейді. Осы тұрдан келген кезде танымға әсер етуші шынымен де тіл секілді көрінеді. Қаншалықты келісесіз? Сөз өте дұрыс. Бұл жағынан таным процесі ол мына әлемдік тілдік бейнесінде тілдік бейнесі дегенде біз халықтардың қалай болғанда да әр халықтың, әр ұлттың өзінің өскен ортасы, өзінің төл мәдениеті және өзінің төл тарихы бар. Ол белгілі бір географиялық мәдени әлеуметтік түрлі жағынан шектелген адам қоғамның бір қауымдастығы. Сондықтан адамның дамуы да, адамның оның ішінде тілінің дамуы, қалыптасуы, жаңа тілдік бейненің, әлемнің ұлттық тілдік бейнесінің қалыптасуы, ол жерде даралық бар. Ол жерде ерекшелік, әр тілдің өзінде ерекшелігі бар. Бұл тұрғыдан келгенде енді қазақ тілінің жаңа осы тілдік концептілерді зерттеген, мысалы әлемнің тілдік бейнесін зерттеген ғалымдардың да өзімізді алып қарап отырсақ, қазақтың дүние танымын жаңа түстерге байланысты. Енді біздің тілімізде бар кей түстерді, мәселен, алдыңға баран болмай, қылаң болмай, баран болды дегендегі баран деген түстің, мәселен, түрлерін, мәселен, жылқының түсінің түрін, көшпелі халық ретінде жылқы түсін, мас лошади деп жатады ғой,
сол жылқының түсінің байлығы жаңа ескимостардың қарды көп айтатын сияқты шабдар дейміз, күрең дейміз, немесе керат дейміз. Оны айтқан кезде қазақтың тілінің байлығын және осы жылқыны ерғанаты деп білген, жылқыны мен өмірін байланыстырған көшпелі халықтың өміріндегі жылқының алатын рөлінің айрықша болуына байланысты оның жасынан бастап түр түсін тануда оған классификациясы беруде біздің тіліміз өте бай. Прибалтика жағалауындағы немесе анау мұхит теңіз жағасында халықтар тұратын халықтарда теңіздің, судың, балықтың атаулары өте көп болатын болса, бізде өсімдік пен жаңа малға байланысты, малдың түр түсіне байланысты атаулар өте көп. Немесе ассоциация жасаған кезде таным процесі ретінде біз дүниені танығанда, бейнелегенде, өзіміздің ойымызды, сезімімізді жеткізгенде тағы да сол төрт түлікпен байланысты атаулармен тығыз байланыстырамыз. Жаңа қоңыр қозым дейтін болсақ, ол қазақтың ұғымы. Оны енді ағылшын мен орыс баласын жаңа қозым деген сөзді мен ягненок деген орыс тілінде ол өте жағымсыз ассоциация туғызады. Ал бізде ол қоңыр қозым немесе құлыншағым дегенде ана баласын ең жақсы көретін, ең мейірімі төгілген кезде іші жан дүниесі елжіреп тұрған кезде құлыным менің деген сөзден ол осының бәрі таныммен тек бір жағымен ұлттық таныммен байланысты. Бұл жерде эмоция да халықтың өзіндігі бар әрине, бірақ бұл жердегі негізгі нәрсе халықтың тіршілігімен таныммен байланысты тіл ерекшеленеді. Жалпы тілдің құрылымы енді теориялық тұрғыдан алып кеңірек қарасақ барлық нәрсеге ортақ универсалдар, тілдік универсалдар болғанмен әр тіл өзінше ерекше. Ол өмір сүрген жерімен жаңа эскимостар жайдан жай айтылып тұрған жоқ. Ол жерде былай қарасаң қажеттілігі ол. Сен бүкіл өмірің қарға байланысты. Немен байланысты қай жерде өмір сүріп жатсың, сол нәрсе сенің тіліңнен көбірек көрініс табады. Ал ұғымдарға атау береді. Шерба қаусын эмоцияны күшті бастап кетті. Мен Жанел ханым сұрақ қойғым келіп тұр еді. Осы эмоционалды жағы, мысалға, тіл инстинкт деген кезде біз жиі айттық, ол эмоцияға жақын. Жеңшер баға күшті айтты. Эмоцияға жеткізудің бір ерекше бір формасы. Сол тұрған кезде тіл қазір қалай жеткізеді ол эмоцияға? Тілдің жаңағы бағанадан айтып жатқан түрлі қызметтері бар. Оның ішінде коммуникативтік, экспрессивті, жаңағы аккумулятивтік қызмет деген сияқты. Тілдің эмоционалдық қызметін енді жалпы өмірде мысал келтіретін болсақ, біз белгілі бір жаңа қуанышты жаңалықты естіген кезде біз қуанамыз, қайғылы жағдайды естіген кезде көңіліміз түседі. Оның барлығы адамның эмоциясы және де ол енді белгілі бір рефлекс секілді жүзеге асады деп ойлаймын. Және де біз түрлі мысалы одағайларды қолдануымыз мүмкін. Және де осы тілдің жаңағы экспрессивті қызметі көркем шығармаларда да кездеседі деп айта аламыз. Мәселен, жазушы белгілі бір кейіпкердің эмоциясын беру үшін сөздерді жазған кезде пунктуация арқылы жеткізуі мүмкін. Мысал келтіретін болсақ, жаңағы одағайлар мысалға алақай деген сөзді айтатын болсақ, леп белгісімен жазуы мүмкін, немесе алақай деп созып дефис арқылы жазуы мүмкін, немесе жаңағы бір үнсіздікті бейнелегісі келсе ол көп нүкте қалдырып кетуі мүмкін деген сияқты. Яғни жазушылардың бұл жерде жаңағы кейіпкердің белгілі бір суретті суреттеу мақсатында осы пунктуациялық жағынан көрсетеді деп ойлаймыз. Бурия деген ғалым, ол да психолингвист, нейролингвист. Ол мына бізде бұрын осы совет кезінде мына осы қырғыз қазақ, ол кезде қырғыз деді ғой енді, 98% сауатсыз деген дүниені шыққан кезде осы негізінен Лурияның жаңа шығарған ғылыми еңбегінің нәтижесіне сүйінген. Ол ассоциативті эксперименттер жасаған. Сол экспериментте бір ғана мысал үшін ол қалай жасаған, мен жаңа танымға қатысты айтайын деп отырмын. Мәселен, қазақтар енді оның ішінде жаңа сауат жоқ деп сол кездегі мына қазір кедейлене жазып білмейтін жағдайы ғой. Осындай адамдарды жинайды да тест береді. Оның ішінде мысалы бір мысал мынадай: балға етік және тышқан топтасыңыз екіге дейді. Соны мысал үшін олар балғаны бөлек қояды да тышқан мен етікті бірге қояды. Сосын осындай, яғни үнемі осындай қате шығарады да, яғни бұл адамдар ештеңені білмейді, олардың жаңағы бір нәрселерді дүниені категорияларға жіктеу, логикалық ойлауы дамымаған деген тұжырым жасайды қорытынды. А шындығында ол біздің негізгі жаңағы танымымыз ғой. Қазақтарда мысалы үшін неге олай қояды? Себебі етік бізде балғаменен шегемен жасамаған ғой, киізбен тіккен осындай. Яғни бізге көбірек танысы ол киізден жасалған дүниені тышқан тесіп кетуі мүмкін деген жағдайда ол екеуін біріктіріп тұр. А балға ол өзінің мәдениетіндегі нәрсе, етікке қатысты мысалы етікшінің құралы ретінде
ол мысалы ол өте мысалы көзілдірек стакан деген нәрселерді қоюға байланысты көп деген жағы бір тесттер жасаған осылардың барлығында қате деп осындай тұжырым жасалады. Яғни кім Гумбольдттің жалпы осы тілдің мәдениетіне мына тіл мен тілдің когнитивтік сипатына байланысты нәрселер Гумбольдттан шығады. Ол мынадай бір сөзі бар. Әрбір тіл сол мәдениетке шеңберсіз ат дейді. Яғни тіл өзінің адамдардың айналасына сол мәдени шеңбер сызады дейді. Яғни біз не көріп тұрмыз, соның айналасынан шыға алмаймыз. Егер сіз ол шеңберден шыққыңыз келсе, екінші бір тілді үйренуге тура келеді дегенді сол Гумбольдт айтқан. Енді жиі айтады ғой, сен тіл оқыған сайын және басқа тілге көшкен кезде басқа адам секілдісің деп айтады жиі. Мысалы көп адам байқайтын шығар, билинг адамдар жаңағы орысша немесе ағылшынша сөйлескен кезде тұлғасы да кішкене, қабылдау да өзгеруі мүмкін деп айтады. Көк жиі кеңейеді ғой. Иә, немесе жаңағы басқа мәдениетпен танысады, басқа танымдарды салыстыру мүмкіндігі не болады. Сондықтан жаңағы тілді көбірек меңгеріп, көп тілді адамның таным көк жиі кең және басқа мәдениеттердің ерекшеліктерін қабылдау, түсіну мүмкіндігі ұлғаяды. Сол тұрғыдан ғалымдар оны осы жағын дәлелдеп көрсетеді ғой. Нұрлан ханым келтірген мысалды есіме түсіп отыр. Бізде халықаралық PISA деген емтихан бар, балалардың жаңағы функционал сауаттылығын өлшейді деген. Ішіне жаңағы бір 100-ге жуық мемлекет қатысады. Үндістанмен болған кейс есіме түсіп отыр. Үндістан жылы есімде жоқ, бірақ балалар тапсырған кезде өте төмен көрсеткіш көрсетеді. Сосын зерттеп қараса, ол жерде жаңа айтқандай мәдени контекст бар екен. Яғни үндіс балаларына батыс әлемде тұтынатын жаңағы жеміс жидектер, жаңағыдай құрылғылар ұсынылған, бірақ үндістанның қарапайым баласы оны көрмеген. Олар үшін жаңағыдай манго немесе өздеріне өз мәдениетіндегі жақын жемістер, иә, банан деген секілді. Және ол шынымен сондай кейс болған, және үндістан үкіметі оны өзгерткізді. Яғни сіздер қайта алуларыңыз керек, біздің балаларының түйсік түсінігіндегі бар нәрселерді қосыңыздар деп. Универсалды болу керек. Иә. Белгілі бір деңгейде тестің құрылымы. Олар жаңа универсалдыны енді батыстық нені универсал деп ойлаған ғой, тест жасаған кісілер. Бізде мәдени контекст. Өз танымынан өз мәдениетін танып тұрғысынан тұрып қарап тұр ғой. Сол кезде былай қарасаң, сауаттылық деңгейі мен тілдің арасында және дүниетаным арасындағы үш жақты тікелей байланыс болып тұр. Корреляция. Иә, сондықтан да қазір соңғы кезде мына адам, тіл, оның миы деген арасында адам тіл мәдениет деген арасында көп зерттеулер жүр. Пәнаралық зерттеу сондықтан болып жатыр, ұштастықта әртүрлі. Иә, жаңа біз басында айтып кеттік, тілдер енді эволюцияланды, дамыды дедік, иә, және дүниетанымдар әрқалай. Мен кішкене осыны көбірек ашқым келіп тұр. Неге тілдер әлі күнге дейін жаңағыдай көп? Иә, біз айтып жатырмыз, азайып жатыр, унификация болып жатыр, белгілі бір тілдер жаңағыдай монополияға ие болып жатыр. Бірақ дегенмен де неге тілдер әлі күнге дейін көп деуге болады? Жаңағы тіл тарихын зерттеген Торе Янсонның кітабы былай басталады. Осыдан 2000 жыл бұрын ағылшын тілі деген тіл болған жоқ, қазір ағылшын тілі бар, өмір сүріп тұр дейді. Бірақ біраз уақыттан кейін бұл тіл болмайды дейді. Ағылшын тілін былай алып қарасаңыз елестету қиын. Осы әлемде өмір сүріп тұрғаннан кейін қазір ең кең тараған ағылшын тілі жоқ болып кететініне сену де қиын. Сол тұрғыдан қарағанда жаңа тілдердің пайда болуы, туу, жойылуы деген ол үнемі үздіксіз жүріп жататын құбылыс. Осы Пинкер зерттегенде де мынандай қызық құбылыстарды айтады. Адам мекендемейтін құрлықтарға барып бір таудың ар жағында тұрып жатқан шағын халықтардың тілін зерттейді ғой. Соны тілін зерттеген кезде сол тілдердің былайша айтқанда ешқандай қатқа түспей, жазуы дамымай, адамзат қоғамынан оқша өмір сүріп жатқан тілдер, олар таудың арасында тұрып жатқан халықтардың тілдері біреу емес, бірнешеу. Ана таудың ар жағында тұратын, ана белдің ар жағында тұратын басқа тілде сөйлейді. Африкадағы хойсан тіліндегі тілдік топқа жататын шағын тілдер тура сондай. Былайша айтқанда адамның өмір сүру немен айналысады, адамның тірлігі өмір сүріп жатқан аумағы қай жермен шектеледі, ол жерде тілдің қажеттілігі, жаңа коммуникативтік қажеттілігі, танымдық қажеттілігі адамда ол табиғи бар нәрсе. Ол сол деңгейде тілін дамытады, пайда болады, сол деңгейде қолданады, өмір сүреді. Егер тіл қазір енді ғаламдану жүріп жатқан кезде, қатты жүріп жатқан кезде жаңа ірілеп тілдердің азаюы да осымен байланысты. Бір тілді бір тілдің жұтып қоюы, жаңа өктем тілдің үстем тілдің, ол жерде саясат та бар, басқа да бар. Бір тілдердің үстемдігін арттыру, бір тілдердің басқару мен ғылым саласындағы мүмкіндігін шектеу деген нәрсе ашық жүріп жатыр ғой енді мысалы Франция мәдениетін айтып француздар мен немістің кезінде француздар қалай дамыды? Ғылым мен мәдениеттің
ошағы болған француздар, қазір енді ағылшын тілінің экспансиясына ұшырап жатырмыз деп, содан қорған қойып өз тілін сақтауға барынша тырысып жатыр. Бір кездегі енді ағылшын тілі дәуірлемей тұрғанда француз тілінің басым еді ғой. Біле кешегі 19-шы ғасырдың өзінде біздің мына көрші елдерде батыс Еуропада шығыс Еуропада Ресейде мәдениетті адам болу үшін французша сөйлеу керек деген ұғым болды ғой, французға үлгі тұттық. Сондықтан ол тілдердің дәуірлеуі енді түрік тілдеріне қатысты соны айтуымызға да болады. Енді түрік қағанаты дәуірлеген біздің ата-бабаларымыз лингва франка болды ғой. Ол кезде қандай оның таралуы кең болды, бүкіл Еуропа тілдеріне әсер етті. Сондықтан ол тілдің өмір сүруі шектелуі деген сол халықтың, тілді тұтынушы халықтың өмір сүру ортасы мен екіншіден сол кезеңдегі тарихта оның алатын орны мен рөлі мен экономика күш-қуаты, ғылым білімнің дамуымен тікелей байланысты. Біз одан оны еш уақытта бөліп қарай алмаймыз. Жаңа оқшаулану да солай. Сондықтан тіл егер қазіргі мына ғаламдану процесі жүріп жатқан кезде бір тілдердің үстем тілдердің үстем мәдениеттің ықпалына ұшырауы, ірілену ол табиғи құбылыс. Ал деген адамдар жаңағы неге көбейіп кетті деген кезде оның адамдардың арасы жаңағы топ-топқа жік-жікке бөлінген кезде мысалы үшін оған түрік тілдерінің өзі де мысал болады. Түбі бір түрік тілінің жіктелуі кеше қыпшақ тілдері, оғыз тілдері қалай бөлініп бірнеше тілге айналып кетті. Ол бөлінді, жеке мемлекет болды, ұлт болды, ту тігіп шықты, алтын ордадан келіп қазақ пен өзбектің арасының тілінің пайда болуы да осыған жауап береді. Сондықтан тілдердің таралуы ол табиғи. Біздің табиғи құбылыс. Ол біздің оқшауланып бөлекшеніп өмір сүргіміз келгенімен тікелей байланысты. Жаңа құрал ретінде, бір жағынан енді тілдің құрал екендігін, коммуникативті құрал екендігін, таным құрал екендігін жоққа шығара алмаймыз ғой. Сол тұрғыдан келген кезде ол табиғи процесс деп тануға болады. Келісем, толықтай. Бұл жерде мысалы үшін кім Оруэлдің жаңа тіл деген шығармасы бар. Өте қызық, иә. Мысалы үшін шындығында міне Жербай ағай өте жақсы айтып отыр ғой, Янсеннің өзінің идеясы жаңағы кітапта. Ол мысалы үшін түптің түбінде бір ғана тіл қалуы мүмкін, мысалы Қытай мен ағылшынды салыстырады. Қалуы мүмкін дейді, бірақ қайсысын жеңеді деген нәрсе белгісіз дейді. А бірақ дейді, бір ғана тіл қалу үшін дейді, қарапайым адамдар өзін бірінші ереже қарапайым ғана адамдар өздерін бір топқа жатқызудан тыйылу керек дейді. Бір жағынан алып қарасақ әлем жаһандану мына үлкен ірілінуге ұмтылып жатқан сияқты болғанмен жаңағы француздар да ағылшындай олар француздар ағылшын тіліне мойындап ағылшын тіліне көшіп немесе ағылшын мәдениетіне бойсұнып кетуге олар мүдделі емес. Қытай да мүдделі емес. Олар бәленбай ғасырдан бері барлық Еуропа сөздерін өзінің тіліне аударып алып жасап алып қытайша жасауға бейілді, соған бейім тұр. Бұл енді өте қиын нәрсе, басқа тілдерге айналып бір тіл қалады деген болжам бар, бірақ былай алып қарасаңыз әр ұлт өзінің жасаған мәдениетін, өзінің қолымен жасаған тілін өте құнды санайды және оны көзінің қарашығындай сақтауға мемлекеттік деңгейде, ол жеке адамның да емес, мемлекеттік деңгейде сақтауға мүдделі. Сондықтан бұл бүгін ертең жойылып кетеді дегенге сену қиын. Жаңағындай ұстанымдар тұрған кезде, жаңағындай тіл саясаттарын ұстанып отырған кезде мемлекеттер тілді қорғауға, тілдің табиғатын. Екінші жағынан осы жерде мен бір нәрсені тағы да айтқым келеді. Жалпы тіл, әр тіл өзінше бірегей бір уникалды мәдени құндылық адам баласының жасаған. Оны жойып жіберу, жаңа ең шағын тіл дегеннің өзінде үлкен ірі тіл, жаңа әлем тілдері деп жүрген тілдерде жоқ тіркестер мен түрлі ерекшеліктер бар. Мен енді Шербай аға сөзіңізді бөліп жіберейін. Менің ойымша бұл неге байланысты сияқты, иә, тілді сөйлеп жүрген адамдарға байланысты. Тіл өзінің сөйлеушісімен бірге өледі ғой. Иә, иә, сондай ғана. Мен кішкене енді Айша ханым сұрағым келіп отыр, бұл жерде осындай тілдік алмасудың немесе әсер етудің болып жатқан мәдени аспектісінен бөлек тілдік негіздері қандай? Мысалы жиі айтады, кейбір ағылшын немесе орыс тіліндегі грамматикалық бірліктер ыңғайлырақ деп айтады, кейбіреулер айтады аргументті, иә. Жақсырақ нәрсе қысқаша бере аламыз, әсіресе қазақ тіліндегі аналитика көп айтады, иә. Біз ағылшын тілінің структурасы құрылымын ала салайық, дәл сондай күйінде тек сөздерін қазақшалайық деген айтылады кейде аргумент. Бұл жерде тілдік негізі бар ма? Тілдік негізі ықшамдалу, икемделу,
жақсырақ қандай формаларды алу дегенде. Мысалы, Клаус Швабтың 4-ші индустриялық революция деген кітабында айтылады ғой. Мына қазіргі біздегі басты проблема, қазіргі бүкіл әлемдегі, иә, мына ғаламданудың әсерінен жаңағыдай айтқанда біз оқшаулана алмаймыз. Бізге ағылшынның да тілі, орыстың да тілі, қытайдың да тілі еніп, басты проблема әрбір ұлттың өзінің бірегейлігінен жойылуы мүмкін, яғни айырылып қалуы мүмкін деген сияқты. Енді бұл жерде тілдік негіздер дегенде біз әрбір жалпы қазақ тілі, біз өзіміздің тілімізді айтатын болсақ, біздің осы тілде сөйлеуші ұрпақ жалғасын таба беретін болса, ұрпақтан ұрпаққа осы тіліміз сөйлеуден жалғасатын болса, біздің тіліміз өлмейді, иә, мысалы. Ал тілдік негіздер жаңағы ықпалдардың әсерінен бәрібір тіл ол өзгермейтін құбылыс емес, ол өзгереді. Дегенмен барынша әлі де біз сол жаңағы қазіргі жастардың тіліне қарайтын болсақ, сол сыртқы ықпалдарға төтеп беріп, өзіміздің бұрынғы байырғы сөздерімізді қайтадан шығару немесе жаңа сөздерді орнына қолдануды көбірек іске сөздерді ойлап табу жүйесін. Иә, сөйлеп, мысалы, стереотиптің орнына таптаурын деген сөзді қазір көп жастар стереотипті орысша тіпті қолданбайтын, тіпті ол не деген сөз деп орнына таптаурын деген. Мәнмәтін деген сөзін айтты. Контекст. Өте қатты айтты. Сәтті шыққан деп ойлаймын негізі. Өте әдемі сөз. Иә, мәнмәтін. Енді әріптестер, көп рахмет. Әрине, тақырыбымыз өте үлкен. Бір бағдарламалар аясында талқылап үлгермейміз. Біздің инстинкт дейміз ғой, су ішу, демалу, ұйықтау деген секілді инстинктіміз секілді сөйлеуде. Иә, миымызда салынған, одан біз еш құтыла алмаймыз. Біз енді сол тілдің шынайы инстинкт екенін түсінуге деген бағдарламамыз осымен тәмам. Сіздерге көп рахмет. Әзірге айтарымыз осы. Бүгінгі талқылаған тақырыбымыз тіл инстинкт. Бағдарламамызды қайталап Абай ТВ-дің YouTube-тағы арнасынан немесе abaytv.kz сайтынан көре аласыздар. Қош, сау болыңыздар.